Мемлекет басшысы Тараз қаласына іссапары кезінде Арай Строймаркет кәсіпорнына да барды. Бұл мекеме негізінен еуропалық сападағы алюминийлік және биметалдық өзге де формадағы радиаторлар шығарады. Зауыттың жобалық қуаты жылына 250 мың дана өнім әзірлей алады. Кәсіпорын технологиясының артықшылығы, икемділігі, жинақылығы, энергия үнемдейтіндігінде. Инновацияға бейімделген өндіріс өнімінің бағасы сырттан келетін тауардан арзан. Кәсіпорын ішкі нарықтағы сұраныстың 1/4-ін қамтып отыр. Зауыт жетекшілері келер апта Экспо 2017 ұлттық компаниясымен меморандум бекітуді жоспарлап отыр. Закрывается производство. Безработица. А мы строим. Только вот у вас в области 33 новых проекта по централизованной государственной программе. Кроме этого, сами тоже же здесь в области строятся проекты вот такие. Поэтому мы дальше будем индустриальную программу продолжать. Создавать новые рабочие места. За прошлую пятилетку по области 5000 новых рабочих мест. Причем какие рабочие места? Совершенно другие профессии, которых не было в Казахстане.